Салем достар, арнама қош келдіңіздер. Жетім қыз болдым. Сәби болып омырауға жармаған, бейбақ едім. Тірі пенде болғасын, тағдыр қатал болса да бәріне көніп шыдадым. Ап-арық мүсінім бар. Жетімдіктің зардабы шығар. Тоя тамақ жемейтін мен еш уақытта семірмедім. Әлде жаратылысым сондай мекен. Өз жасымдағы қыздардан әлдеқайда кішкентай болып бойжеттім. Анау айтқанда түрімде жоқ. Қытай қыздары сияқты сығырайған көздерім бар. Оның үстіне кекілімді үнемі жеңгем тырлатып қиып тастайтын. Сондағысы, беттеп кетесің, ана қыздарға бетіңді жұқтырасың деп ұсқынымды одан әрі кетіріп шашымды қиып тастай беретін. Өзінің қыздарының шаштарын еш уақытта қимады. Сол қыздардан қалған тар көйлектерді киіп өстім. Олар менен кіші болса да, киімдері кейде болса, кейде болмайды. Солай өскенмен әркімге жалтақтап, кім не десе келсе беретін адам болдым. Қайтейін енді батылдық деген нәрседен жұрдаймын. Әкем өмірде бар. Бірақ көргенде, білгенде емеспін. Анам естуімше әкем үшін өзіне қол салған болу керек. Жеңгем бірде солай айтқан. Сол күннен бастап көрде жатқан анамды жек көретін едім. Менің осындай азапты өмірге тастап кеткеніне қатты өкпелі болдым. Біздің мектепте үлкен апай болды. Мінезі сондай жуас. Өте қарапайым. Сол апай ғана мені жақсы көрді. Ол кездері ол апайдың жасы 40-тан асқан уақыты. Ұлдарда үйлі болып жан-жанға көшіп кетті. Қолында кенже ұлы тұратын. Ол жігіт менен 7 жасқа үлкен. Шетіні бар. Бұлай еститін едім. Мен мектеп бітірген бойда әлгі апай маған құда түсіп келді. Жеңгемнің мені бергісі келмеген. Бірақ нағашы ағам алғаш рет жеңгеме қарсы шығып, қызды жібер. Бағым байлама деп еркек секілді нақты шешімін айтты. Аттестатты қолыма алған бойда әлгі апайымның ұлы алып қашты. Мені шешесі үшін ғана алғандай. Әйтпесе маған ешқандай сезімі жоқ екенін көрініп тұрды. Бәрінен де апайым қуанып жүр. Келінім емес, қызым деп барлық жағдайымды жасады. Апайымның 3 ұлы ғана бар. Жастайынан жесір қалған. Мені көрсе өз қызы секілді қарайтынын, маған жақсы тағдыр сыйлағысы келген енем сол үшін ұлын қинап мені келіні етуін қалапты. Тентекте ұлы әзер келісіп, енді міне ақ келін атандым. Бірақ өкініштісі күйеуім мені мүлдем жақсы көрмеді. Оңаша қалғанда, сендей ұсқынсызға қалай үйленді мен? Анамның айтқанын неге тыңдадым екен деп кәдімгідей өкінетінін ашық айтты. Енем мені таныстары арқылы колледжге түсірді. Ешқандай білімім болмаса да, ақшаның күшімен оқып бастауыш мұғалім болу үшін тырысып оқып жаттым. Енем айлығынан оқу ақшасын төлеп отырады. Пәтер ақысын қайнағамдар арасында бөлісіп салып отырды. Тамаққа ақшаны өзіміз табуымыз керек. Күйеуім деген аты болмаса, 2 ай өтсе де маңыма жолаған емес. Әр жерде бір жұмыс жасап, әйтеуір күнделікті тамақта келеді. Кейбір күндері түкте әкелмейді. Менде сабақтан шығып, үй жаққа жақын кафеде ыдыс жуып, күнделікті жолақыға ақша жинап жүрдім. Енем ауылда тұрды. Ауылға үйреніп қалғандықтан ба, әлде қара шаңырағын қимайды ма, әйтеуір қалаға келгісі жоқ. Әйтпесе үлкен ұлдарда шағын бизнесі бар, әжептеуір өмір сүретін жандар. Абысындарында сылаң қаққан сұлулар. Менің де сондай болғымақ келеді. Бірақ олар мені өздеріне жақын тартып, немесе жылы шыраймен қараған емес. 2 абысыным өздері бөліктеніп, мені қатарларына қоспады. 6 ай бойы күйеуіммен артық әңгіме айтпай, бөлек жандар секілді өмір сүріп жаттық. Ол үнемі түнде үйде болмайды. Сөйтсем түні бойы карта ойнайды екен. Оны кейін білдім. Үнемі тапқан ақшасы нанға ғана жетеді. Қалған заттарды енем ауылдан салып отырады. Байғысы енем мені тозақтан құтқардым деп жүр ғой. Бірақ қайдан білсін бір тозақтан екінші тозаққа келгенін. Жаңа жыл. Білмеймін, күйеуімді өзіме жақын тартқым келіп, жаңа жылда азын аулақ продуктілерді әкеліп дастархан жаймақшы болдым. Шарапты алдым. Ойым шарап ішіп, мастық бе, біз ерлі зайыптылар боламыз деген нәрсе келді. Күнделікті қасымда жүрген соң, оның ашық денесін көргендіктен бе, әйтеуір күйеуімді құшқым келеді. Не десе де ол менің күйеуім ғой.
Түбі маған қарайды, мен оның әйелімін деп өзімді босқа үміттендіріппін. Ол кешке келіп киім ауыстырып алатыны бар. Соған дейін дастарханды жайнатып, өзімді де кішкене әрлеп, әдемі көйлегімді кидім. Бұндай кезде кеште батып болмайды ғой. Жүрегім дүрсілдеп қобалжып барамын. Көз алдыма күйеуім екеуміз отырған керемет кеш елестей береді. Мен ойлаған кеште әзер батты. Есік ашылды. Дереу шайды қойып, тамақты түсіріп үлгердім. Шай тамақ дайын тұр деп дауыстадым күйеуіме. Бір түрлі көзбен қарап, үнсіз столға отырып тамақ жеді. Сосын маған тесіле қарап, мына столды дайындау үшін ақшаны қайдан алдың деп сұрақ қойды. Мен қобалжып, ақша жинадым. Бастық бүгін кішкене көбірек берді. Жаңа жыл болғасын дастархан жайып. Қалған сөзімді тыңдамай ашуланған күйеуім. Ай қарап жүрмеген екенсін. Бастық дейді ғой, көтіңді бергесін ақшасында көп берген екенін білмей тұр деп ойладың ба? Бұрын мен қалай ойламағанмын деп столды жұдырықпен бір қойды. Қатты қорқып, жылап жібердім. Менің ақталғанымды ол тыңдамады. Столдың үстіндегі шарапты алып, менің шашымнан ұстап, қинап шарапты тұншықтыра аузыма құйды. Мені өзінше алдамақ, мисыз. Мен сенен бұрын бәрін білемін. Қарада тұр, сенен қалай ақша жасайтынымды деп үйден шығып кетті. Мен еріксіз ішкен шараптан аяқ-қолым әлсізденіп жатқан жерінен тұра алмадым. Көп ұзамай күйеуімнің және басқа еркектің даусынан оянып кеттім. Ол үйге басқа еркекті әкеліпті. Оғай ақша қарыз болу керек. Мәке, мына қыз ешқандай еркек көрмеген, свежий. Қанша суткаға алам десеңіз де келісемін. Солай есептесейік мәке, ал жақсы деп шығып кетті. Мен енді ұққандаймын бәрін. Ол қарыз үшін мені әлгі нақұрысқа сатып кетті. Ол сорлыда 5 әрпіне ие болалмайтын біреу. Түк көрмегендей жабысып, түгімді қалдырмай 3 күн бойы білгенін жасады. Қанша жылап жалынсам да босатар емес. Есірткісі бар. Соны шегіп алып, ештеңеге қарамай адамды қинайды. 3 күннен соң күйеуім келіп, олар өзара есептесті. Содан кейін күйеуім маған: қане, тұр жуын сасымай. Кешке тағы клиент келеді. Дайындал деп бұйыра сөйледі. Мен жылап кешірім сұрап босатуын өтіндім. Аяғына жығылдым. Сол сәтті пайдаланған ол тағы да мені соққыға жығып: мен де сенің рахатыңды көрейін. Қане аш аузыңды деп 2 қолымен аузымды ашып бір жерін тығып қинады. Қатты қорланғанымдай. Қажетін алып болған сорлы. Кешке келген клиентіңе осылай жаса, ақшасын көп төлейді. Осыдан қынсылап жылап көр. Бұдан да сорақы жазаны қолданамын деп ашулы түрмен қатаң түрде ескертті. Балконнан секіріп өле қалғым келді. Бірақ күйеуім оны құлыпқа салып, кілтін қалтасына салып алған. Кеш батты. Менің тағы азапты 4-ші күнім. Келген еркекке жалынып жылаймын. Оларда жүрек жоқ азғындар. Тек тесік болса болғаны. Итеріп шығарғанға мәс өңкей сорлылар. Ақшасын күйеуім әлдеқашан есептесіп алған. Таң атпай есік қоңырауы соғылды. Күйеуім деп ойладым. Жартылай жалаңаш денеме қарамастан есікті ашып қалып шок болдым. Келіп тұрған енем екен. Түрімді көріп шошып кетті. Кәдімгідей жезөкше сияқты түріммен есікті аштым ғой. Түнімен мені итерген еркегі оянып бөлмеден шығып: неге ерте келді? Менің әлі де уақытым бар еді ғой деп айқайлады. Енемнің көзі шарасынан шығып кетті. Оңбаған. Сен нағыз оңбаған екенсің. Ұлымды бекер саған қосыппын, оңбай кеткір деп бетіме түкіріп кете барды, ал мен есім ауып, сол жерде жылап отыра беріппін. Енді қалай ақталамын? Өз ұлы мені осы жолға салғанын қалай айтсам да, маған ешкім сенбейді. Сол күннен соң мені күйеуім басқа пәтерге ауыстырды. Енді маған ешқандай өмір қызық болмай қалды. Әлде күйеуімнен қорықтым ба, әйтеуір соның дегенімен неше түрлі еркектерді қабылдап, нағыз жүргіш болдым. Ауылдың бәрі мен туралы естіген. Оқудан да шығарылдым. Енем ақша төлемей қойды. Күйеуім үшін 3 жыл жезөкше болдым. Соңғы уақытта келген клиентім себепсіз мені аяусыз ұрып, қолымды сындырып кетті. Ауруханада жатып ұзақ ойландым, не үшін мен өзімді сонша тастап жібердім.
Неге әр еркектің ойыншығы болуым керек? Жоқ, мен өзгеремін, өзімді жаман жолдан тек өзім ғана сүйреп алып шығатымды білдім. Қасымдағы әйелге барлық жағдайымды айтып, ақша сұрап алдым да, күйеуім кеткен кезде ауруханадан қашып кеттім. Басым ауған жаққа бара жаттым. Ешкім мені танымайтын, ешкім білмейтін қалаға автобуспен бардым. Паспортым жоқ еді. Күйеуімнің қолында барлық құжатым қалды. Шағын тойханаға жұмысқа тұрдым. Ыдыс жуып, қатты шаршайтынмын. Десе де шыдауым керек. Қолым босай қалса, аспазшы қыздарға көмектемін. Солай жүріп ол қыздармен танысып, үйлеріне бірге тұра бастадым. Айлығым да көбейді. Еденді де жуып үлгеріп, ыдысты да жуатын маған, бастық риза болдым. Өзім сондай талдырмаш арық болсам да, еңбектен еш уақытта қашпадым. Сол еңбектің жемісін көрген қазір кәсіпкер болдым. Шағын кафе аштым. Кезінде аспазшы болдым. Бастықтың жақсы көмекшісі болып жүріп, өзіме ақша жиып, осы бір шағын кафесін сатып алдым. Менде байлық бар. Бақыт жоқ. Біраз еркек артымнан жүгірді. Ешбіреуіне қарағым келмейді. Барлығы тек зорлықшы, еркек емес, иіс сияқты көрінеді. Өзімді аялайтын, сыйлайтын еркек маңдайыма жазылмапты. Қазір жасым 40-тан асты, экоға жүгініп балалы болғым келді. Бірақ ол да болмады. Кезіндегі жаман жолға түскенім балалы болуға кедергі. Кәсіпкер болғалы, менен сырт айналған жеңгем қайта-қайта іздеп келіп жүрді. Менімен араласқысы келеді. Сонда бір жолыққанда айтқаны, баяғы күйеуім деген нақұрысты біреулер пышақтап кеткен. Содан жан тапсырып, анасы ауылдан бір жола көшіп кетіпті. Менің ішімде әлі күнге дейін шындық жатыр. Енемді іздеп барып, сол бір шындықты айтқым келеді. Бірақ енді ештеңе өзгерте алмаймын ғой. Өлген адамды кінәлаудың өзі ауыр шығар. Бірақ ішіме де сыймайды. Не істесем екен? Кеңес жазыңыздаршы. Әңгіменің соңы.